Облыста өндірілетін азық-түліктерді толық бақылауға алу қажет. Бүгін Нұр Отан партиясының облыстық филиалында аграрлық секторды дамыту жөніндегі өңірлік қоғамдық кеңесінің отырысы өтті. Жиында партия өкілдері ауыл шаруашылығы саласында атқарылуы тиіс шаруаларды талқылады. Мамандар аймақта шығарылатын өнімдерді қадағалау туралы ұсыныс білдірді. Осылайша азық-түлік бағасын тұрақтандырамыз дейді. Мамандар жиын барысында партияның алға қойған жоспарларына бір шолу жасап шықты. Аграрлық салада ойып тұрып орын алатын аймақтағы белді кәсіпкер Геннадий Зенченко сайлау қарсаңында халыққа берген уәделер орындалмай қалмауы қажет дейді. Және атқарылып жатқан шаруа ұдайы назарда болу керек екенін жеткізді. Осы орайда кеңес төрағасы бірнеше ұсыныс білдірді. Регионарная предвыборная программа предусмотрена увеличение. Сайлауалды бағдарламамызда ауыл шаруашылығындағы еңбек өнімділігін 4,5 миллион теңгеге дейін арттыру, аграрийлерге берілетін мемлекеттік қолдауды 55 миллиард теңгеге дейін өсіру, сүт өндіру көлемін ұлғайту және 16 инвест жобаны жүзеге асыру жайлы нақты бағыттар белгіленген. Осы жөнінде нәтижелі жұмыс атқарып, тұрғындардың үмітін ақтауымыз қажет. Шаруаны қадағалау мақсатында жол картасының барлық басымдықтарына қатысты кеңес мүшелерін бекітіп, сайын мониторинг жүргізіп отыру керек. Сондай-ақ Геннадий Зенченко облысымызда өндіріліп жатқан азық-түлік өнімдерін түгел қадағалауға алуға жететінін айтты. Себебі дүкендердегі азық-түлік құны қымбат. Сатушылар тауарды жергілікті кәсіпкерлерден алмай, әдейі өзге жақтан жеткізетін көрінеді. Осылайша үсті-үстіне бағаны қоса береді. То, что произведено на территории нашей области. Облыста өндірілген азық-түліктерді бақылауға алып, соңғы кезеңінде дүкен сөрелеріне қандай бағамен түсетінін көруіміз керек. Қазіргі күні тұрғындар мен азық-түлік өндіруші кәсіпкерлерден көп шағым түсіп жатыр. Өйткені дүкен иелерінің көбісі жергілікті тауарларды сатқысы келмейді. Кейде дүкен сөрелеріне ет, шұжық және басқа да өнімдерді таба алмай қаламыз. Бұл мәселемен салық органдары да айналысуы қажет. Осылайша күнделікті тұтынатын азық-түліктің бағасы тұрақталады деп отыр қоғамдық кеңес өкілдері. Ұйым мүшелері келесі отырыста жайылым жерлеріне қатысты мәселені талқыламақшы. Кеңеске облыстық ауыл шаруашылығы мен кәсіпкерлік және индустриялық-инновациялық даму басқармасының басшылары шақыртылады. Бердімұрат Баймұқан, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.